Otandaq Kazvak vaksinasına alim boyunca suranıs arttı. Kazırgı tağda jer jahanın san türlü memleketinden onu öndürü jönde ısınıs kelip tüstü. Sonun biri Şvetsariya Konfederasiyası tarapınan jasaldı. Bu memleket otandıq ekpeni memlekettik dengede tirkep, arğara Europa, Oñtüstük Amerika jäne Afrika elderine tasmaldı jospırlap otır. Bul туралы бүгүн мемлекет башчысы Касым-Жомарт Токаевтин Швейцария сапары аясында белгилүү болду. Президент Женевага не үчүн барды? Кандай маңызды маселелерди сөзүнө аркау этти? Раван Мыңбаев рет-рет менен баяндайт. Оңтүстүк Африкада кайта буурканган вирус Европаны тага кыспак калды. Дүйнөлүк ден соолук сактоо уюму осыдан бир өлкөн бурун пайда болгон коронавирустун жаңа штамын эң кауптуу деп атады. Әлем элдери карантиндик чараларын катаңдатып, Африка менен байланышты уакытча үзө бастады. Омикрондун негурлум жукпал экени белгилүү болду. Энди аны менен күрөшсө вакцинанын канчалыкта әлеуметтүү экенин билүү миндети тур. Осы маселени аныктамак ниетте ғалымдар менен катар әлемдик деңгээлдеги бир катар саясаткер Женевадагы дүйнөлүк ден соолук сактоо уюмунун штаб пәтерине жиналды. Солардын ичинде Казакстан президенти Касым-Жомарт Токаев да бар. Президент ресми сапарын дүйнөлүк ден соолук сактоо уюмунун Женевадагы штаб пәтеринен бастады. Эң алдымен элдеги пандемияга каршы күрөс маселелери сөз болду. Тараптар коронавирустун жаңа штамы омикронмен күрөштө ар дайым бирге болуу керектигин атап өттү. Президент Касым-Жомарт Токаев эки маңызды: алгачкы медициналык көмөк менен ден соолук сактоо саласындагы кызматтар менен халыкты жаппай камтуу багыттарын бириктирүү тууралуу усунуш айтты. Бастама экинчи тараптан колдоо тапты. Kazakistan men dünyajılık den soluk saktoo uyumu senimdi seriktes. Bul Kasım-Jomart Tokayev men Tedros Gebreyesus'tun birin-birine degen kürmetinden baykauga bolat. Uyum başısı Kazakistan prezidentin tağı bir mağızdı jayınğa meyman etti. Bul dünyajılık den soluk saktoo uyumu assambleyasının arnayı sessiyası uyum tarihinde ikinci merte ümdastırılıp otur. Oğan pandemiyanın kayta küşüyübü jene budan da ülken karkın men taralı kaupı sebep. WHO effect. Дүйнөлүк денсаулык сактоо уюму коомдук денсаулык сактоо жолундагы осы аса күрдөлү жахандык күрөштө жетекчи роль аткарды. Уюмга мүшө мемлекеттердин бәри жана алардын денсаулык сактоо жүйөлөрү ауыр жагдайды бастан өткөрдү жана кыйындык әле де жалгасып жатыр. Коронавирустун жаңа әри кауптуу штамдары әлем боюнча тез тарала бастагандыктан алдагы апталарда COVID-19 индетин жуктургандар саны айтарлыктай өсөт. Жуурда Оңтүстүк Африка алымдар аныктаган омикрон штаммы жаңа кауп төндүрүп отур. Президент мындай әлемдик деңгээлдеги уюмдарды башкарууда тажрибеси мол. Биркен улуттар уюмунун Женевадагы өкүлдүгүнө жетекчилик эткен жылдары жахан журтун алаңдаткан маселелерди талай ирет минберден көтөргөн. Касым-Жомарт Токаев бул жолу коронавируска каршы вакцинанын жер бетинде адил бөлүнүү кажеттигин сунду. Пандемия кей мемлекеттердин ден соолук сактоо саласындагы әлсиз тустарды көрсөтүп берди. Сондуктан вакцинасы жок элдерге де көмөк кажет. The current pandemic is not purely a health emergency. Қазіргі пандемия денсаулық сақтау саласындағы ерекше төтенше жағдай болып саналмайды. Дағдарыс мемлекеттердің және ұлттық денсаулық сақтау жүйелерінің ішкі құрылымдық кемшіліктерін көрсетіп қана қоймай, жаһандық деңгейдегі күрделі әрі қордаланған теңсіздіктерді айқындап берді. Сондықтан Қазақстан вакциналардың әлем бойынша әділ таратылуын қолдай және оған белсенді түрде атсалысады. Біз 2022 жылдың ортасына қарай жаһандық вакциналау қамтамасыз ету жөніндегі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының COVID-19 індетіне қарсы стратегиясын толық қолдаймыз. Жиында көтерілген маңызды мәселенің бірі отандық Казвак вакцинасын Швейцарияда тіркеу. Бұл кемі жарты жылда іске асырылатын шаруа. Әзірге тараптар меморандумға ғана қол қойды. Келешекте швейцариялық компания қазақстандық екпені осы жерде өндіріп, Оңтүстік Америка, Африка, Европа елдеріне тасымалдауды жоспарлап отыр. Бұл келісімнің екі елге де берері мол. Бұл жерде M3 Group деген швейцариялық компаниямен келісім шартқа қол қойдық, меморандумға. Келісім шартының аясында біздер қазақстандық алғашқы Казвак вакцинаны болашақта осы Швейцарияда тіркеу және Еуропаға, Африкаға және Оңтүстік Америкаға шығару мақсатында жұмыс бірге жасаймыз. We are waiting for WHO approval for the Casvac vaccine. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымынан тіркеуді өткенін күтіп отырмыз. Аяқталысымен бірден іске кірісеміз, Казвакты өзімізде өндіретін боламыз. Дей тұрғанмен технология толыққанды елде қалады. Қазақстан қазір Казвакпен бірге вакцинаның жаңа түрлерін шығарып жатыр. Екінші Казковак-P вакцинасы клиникалық зерттеулер фазасына кандидат ретінде тіркелді.
Мемлекет башысы жиын қатысушыларына Казвак екпесінің әзірленуі және оның жаңа дельта штамына қарсы сәтті модификацияланғаны жөнінде айтты. Қазақстандық вакцина өзінің тиімділігін елімізде ғана емес, Орталық Азияның басқа да мемлекеттерінде дәлелдеді. Рауан Мыңбаев, Ербол Дайыров, Дулат Ентебеков, Алмас Умарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24 Швейцариядан.